Жұмысына кеткен бойжеткен баспанасыз қалды. 20 жасар қала тұрғыны Дина Мақашованың жақында сүрілуі тиіс жер үйі мерзімінен бұрын бұзылды. Қолынан пәтер кілті әлі тимеген бұрымды қазір туған туыстарын паналауға мәжбүр. Мәселенің шешілу барысы қандай, орын алған оқылыққа кім жауапты? Саят Ермек баяндайды. Есігін құлыптап, алаңсыз жұмысына кеткен 20 жасар Дина Мақашова бірнеше сағаттан соң баспанасыз қаламын деп ойламаған екен. Бойжеткенге абдыраған көршілері қоңырау шалып, бәз біреулердің үйін құлатып жатқанын айтады. Сегодня уже разбирали, я приехал в обед, уже сносят. Сестре позвонил, тетра говорит, я говорю, там сносят, она племяннику звонит. Племянник приехал, давай гонять. Они все разъехали сразу. Дина Мақашеваның баспанасы Жасөркен ықшам ауданында орналасқан, және жуырда сырылуы тиеседі. Үйдің орнына пәтер алу үшін қожайын кепілдеме құжатты күтіп отырған. Дегенмен бұл құжат қолына тимей, үйі бұзылатынын ойламапты да. Қызметінен босай алмаған бойжеткен тілшілермен жүздесуге тәтесі Гаухар Ахметжанованы жіберді. Ана получилось приехала. Көршіміз қоңырау шалған соң бірден үйге келдік. Баспана осындай жағдайда тұрды. Қала әкімдігіне барып едік. Ондағылар оқиғаға біздің қатысымыз жоқ. Өздеріңіз реттеңіздер. Тәртіп сақшыларын шақырыңыздар деді. Кейін үйлерді құлатуға жауапты адам Салидолла Атаканов дейтін азаматтың телефон нөмірін берді. Жауапты Салидолла Атакановқа қоңырау шалғанымызда ол телефонын көтермеді. Не берет он. Баспана ішіндегі ескі болса да жиһаз, киім, кешек, тұрмыстық заттар зым-зия. Қайда кеткені белгісіз. Бой жеткенмен оның туыстары не істерін білмейді ал. Вот ей куда идти? Сейчас. Жауапсыздықтың кесірінен сіңілім далада қалды. Туыстарын, достарын паналауға мәжбүр болды. Ал пәтердің қашан берілетіні белгісіз. Жағдайдың басын ашу үшін қала әкімдігіне бас сұқтық. Камераны көріп шенеуніктердің ат тондарын ала қашпасы бар ма? Тілшілерге тіл қатар ешкім болмады. Аздан соң Гаухар Ахметжанованы қала әкімі орынбасары қабылдады. Шенеунік қажеттінің бәрін жасаймыз деп уәде беріпті. Обещали нам квартиру. Әкімнің орынбасары пәтері береміз, мүлікті тұрмыстық заттарды қалпына келтіреміз, шығынды артығымен өтейміз деді. Алайда ол үшін журналистерге жүгінбеуімді сұрады. Бұл оқиға орын алғалы 4 күн өтті. Баспанасыз қалған Динаға қоңырау шалдық. Дәл сол күні әкімдіктегілер оған пәтер алуға кепілдік беретін құжатты рәсімдеп беріпті. Дегенмен әзірге бой жеткен туған туыстарын паналауға мәжбүр. Саят Ермек, Жұлдызбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.